Жаңа деңгейдегі қорғану. Қазақстанда коронавирусқа қарсы шаралардың төртінші кезеңі басталды. Оның аясында қандай шектеулер мен тыйымдар қарастырылған үкімет хабарлады. Орталық Азиядағы тұрақтылық. Трамп әкімшілігінің тәліптермен жазасқан келісімі аймақтағы ахуалға қалай әсер етеді? Бұл туралы сарапшы пікірі біздің эксклюзивті материалда. Ұлы жеңістің қарсаңында қазақстандық іскесушілер еске алу вахтасына аттанбақ. Волонтерлар халықаралық экспедиция құрамында сәуірде жолға шығады. Қазақ хандығы қалай құрылды? Қазақ мемлекеттілігінің тарихы Құрама Штаттардың астанасы Вашингтонда таныстырылды. Иран азаматтарына Қазақстанға келуге тыйым салынып, Баку мен Токиоға рейстер қысқартылды. Бұл коронавирустың таралуына жол бермеу қамында қолға алынып жатқан шаралардың бір парасы. 1 наурыздан бастап республикада қауіпті індет тіркелген эпидемиологиялық қауіпті елдердің тізімі толықтырылды. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Ал егер өз елімізде инфекция анықталып таралып жатса, Денсаулық сақтау министрлігі құзырлы органдармен бірлесе Б жоспарына сай әрекет ететін болады. Қазір Қазақстанда коронавируспен ауырған адамдар жоқ. Сондықтан барлық алдын ала шараларды жалғастыру қажет. Коронавирустың таралуы әлемдік экономика үлкен әсер етуде. Атап айтқанда, бұл өнеркәсіп саласына, транзитке және саудаға экспорт теріс әсер етуде. Осы ретте Қазақстан экономикасының тұрақтылығын қамтамасыз ету мақсатында тиісті шаралар қабылдау керек. Министрліктердің атап өтілген ұсыныстарын қолдаймын және мыналарды тапсырамын. Бірінші, денсаулық сақтау министрлігі барлық мемлекеттік шекара арқылы өткізу пункттерінде санитариялық эпидемиологиялық бақылауды күшейтсін және әзірлеген іс-қимыл алгоритмін іске асыруға дайын болуын қамтамасыз етсін. Үкімет басшысы елімізде жоспарланған халықаралық шараларды кейінге қалдырып, қазақстандықтарға эпидемиологиялық ахуалы тұрақсыз мемлекеттерге виза беруді тоқтатуды тапсырды. Сондай-ақ кейбір елдермен әуе тасымалына да шектеу енгізіледі. Сокращено количество регулярных авиарейсов в Республике Корея с 9 Кореямен арадағы жүйелі рейстер саны аптасына 9-дан 3 ретке дейін қысқартылды. 1 наурыздан бастап Иранға жалғыз рейс тоқтатылды. Ал 5-нен бастап Токиоға 2 рейстің орнына 1 ұшақ қана ұшады. Және де Әзербайжанмен арадағы әуе сапарлары аптасына 15-тен 3-ке дейін азайтылды. Ограничивается сообщение с Азербайджаном с 15 рейсов неделю до 3. Демалыс күндері ХАКШ пен Талибан келісімге келді. Сарапшылар бұны аса маңызды тарихи құжат деп отыр. Бұл ерекше оқиға Ауғанстандағы бейбіт үрдістердің бастауына жол ашады. Айта кетейік, екі жақ 19 жыл бойы жүргізген бейбітшілік жөніндегі келіссөздердің нүктесін қойды. Келісімге сай ХАКШ пен НАТО 14 айдың ішінде елден әскерлерін толықтай шығаруы тиіс. Сондай-ақ құжат аясында келесі аптада, яғни наурыздың 10 күні талибтер мен ауған аумағындағы өзге де күштер арасында келіссөздер өтетін болады. Тараптар өзара оқ атуды мүлдем доғару бойынша талқылаулар жүргізеді. The biggest challenge, security challenge in the region and specifically in Afghanistan is the operation Аймақтағы қауіпсіздік мәлелері, әсіресе Ауғанстандағы террористік ағымдар мен оларға жататын топтар және ұйымдасқан қылмыстық топтардың салдарынан аса өзекті болып тұр. Бұл орайда туындайтын енді бір мәселе шетелге кетіп жатқан капитал мен ғалымдардың ағыны. Бұл күрмеулі мәселелердің түйінін тарқату үшін Ауғанстандағы қақтығыстарды тоқтатып, ахуалды жақсарту үшін жергілікті халыққа сенімді әрі тұрақты жұмыс жасайтын ел үкіметін құруға мүмкіндік беру керек. Оның құзыреті осы мәселелерді шешуге жарайтындай тетіктер мен қамтылуы тиіс. Сондай-ақ Ауғанстанда 8-ге тарта демократиялық сайлау болғанын ерекше атап өтуге болады. Елдегі бұл саяси науқандардың тұрақты түрде ұйымдастырылуы ондағы халықтың демократиялық мәдени қоғам құруға ниеттерінің аса жоғары екенінің жарқын көрінісі деп санаймын. Бұл өте маңызды қадам. And want to establish democratic institutions and a democratic culture in their country. Аймақ мемлекеттері Ауғанстандағы келеңсіз ахуалды жақсартуға талпыныс жасап, ондағы мәселелердің бірыңғай шешімін табуға жұмыла әрекет етуде. Бұл орайда гуманитарлық көмек аздық етеді. Инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асырылуы тиіс. Халықаралық сарапшылар бұл тұжырымның өте орындылығын айтады. Бұл орайда ұдайы тоқ болу үшін аш адамға балықтан гөрі қармақ ұсынған тиімдірек деген өмірлік қағида бар. Афганистан
Ауғанстан экономикалық тұрғыда транзиттік сауда торабы ретінде Орталық Азияның ажырамас бөлігін айналды. Егер де бұл елде жағдай жақсармайтын болса, онда көрші мемлекеттерде де тұрақты даму көрсеткіштері тежеліп, аймақта қауіпсіздік орнамайды. Ауғанстандық қауіп-қатердің ошағынан бұрын әлеуеті барынша ашылмаған стратегиялық әріптес ретінде қабылдау қажет. Бұндай көзқарастың тиімділігі артып, өз жемісін бере түсетін болады дейді мамандар. Осыны негізге алған Қазақстан ауған студенттерін оқытудың арнайы бағдарламасын құрып, ондағы аса маңызды әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға атсалысып жүр. Өзбекстан электр энергиясын, ал Түркменстан газ жеткізуді қолға алды. Сондай-ақ елдер арасында тікелей әуе және темір жол қатынасы орнатылған. Қырғызстан аймақта аса ірі саналатын Қамбарата 1 гидроэлектростанциясының құрылысына инвесторларды тартуға белсене кірісті. Стратегиялық маңызы бар нысанның қуаты сағатына 1860 мегаватт энергия өндіруге қауқарлы болмақ. Жобаның құны 3 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Құрылыс жұмыстарының аса қымбатқа түсуі күрделі нысанның іргетасын толықтай жаңадан көтерумен байланысты. Өйткені Нарын бойында салынатын су электр станциясынан қажетті инженерлік инфрақұрылымдық желі тартылмаған. Дейтірі ауқымды жобаға Қазақстан мен Өзбекстан қызығушылық танытып жатыр дейді қырғызстандық энергетиктер. Мамандар осы арқылы көктемгі тасқын және егістіктерді суару кезінде Қырғызстан жағынан бөгендер мен су қоймаларынан босатылатын судың деңгейін бақылап, ағынның күшін қосымша энергия өндіру үшін пайдалануға болатынын айтады. У нас есть меморандум совместного строительства данного. Бізде аталмыш ГЭС-ті бірлесіп салуға қатысты арнайы меморандум бар. Қазір ол келісім күшіне енді. Осыған орай біз өзбекстандық тараппен келісім жасайтын боламыз. Сондай қазақстандық әріптестермен де осы тұрғыда келіссөздер жүргізіледі. Ортақ мәмілеге келсек, ГЭС-тің құрылысын бірлесе жүргіземіз деп күтілуде. Ауқымды жобаны жүзеге асыру қажеттілігі Қырғызстан және жалпы Орталық Азия аймағында қуат көзін тұтыну көрсеткіштерінің артуымен қатар табиғи жағдайлардың өзгеруіне қатысты туындаған. Маловодный период на сегодняшний день, в этом году наступил, то есть по период. Биылдан бастап судың тартылу кезеңі басталды. Мәселен, Тоқтағыл су қоймасындағы судың қазіргі таңдағы деңгейін 1 миллиард 800 миллион текше метрге азайған байқаймыз. Бұл мәселені суды үнемдеу арқылы шешуге болады. Осыған орай біз бүгінгі таңда көмірді пайдалануға басымдық береміз. Қатты отында жеткізуші елдермен тауар айналымы бойынша келіссөздер жүргізіп жатырмыз. С определенными странами на предмет поставки и товарообмена. Қырғызстандық тарап құрылысты өздері бастауға дайын екендіктерін айтады. Ең алғашқы кезеңінде биіктігі 150 метрлік бөген тұрғызу және екі су қоймасын салу көзделуде. Сонымен қатар инженерлік инфрақұрылым тартылып жол төселеді. Жергілікті мамандар инвесторлар табылса, бірінші кезекте негізгі құрылыс орнына жол салуды жоспарлап қойған. Алдын ала есептеулерге сай гидроэлектр станциясының құрылысына 8-10 жыл уақыт жұмсалатын болады. Ұлыбритания бизнесі Қазақстандағы геологиялық барлау ісіне қаржы құюға дайын. Елімізде енгізілген геологиялық барлау тәжірибесі Туманды Альбиондағы инвесторлардың қызығушылығын туғызды. Бұл тәжірибе Лондонда өткен арнайы роудшоу жиынында кеңінен талқыланды. Сегодня Казахстан нуждается в открытии новых. Қазақстанда жаңа кен орындарын ашуға өз септігін тигізіп, жобаға қатысқысы келетін шағын юниорлық компаниялар біршама. Және олардың біздің елімізде жұмыс істеуге деген ниеті жоғары. Менің пікірімше, осындай шаралар сол мекемелермен жүзбе-жүз кездесуге мол мүмкіндік береді. Заңнамадағы сондай-ақ жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы жаңа кодексіндегі маңызды өзгерістер шағын юниорлық компаниялар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашты. Инвесторлар үшін барлау құқығын алу әдісі жеңілдетілді. Қазіргі кезде 460 мың шаршы шақырымда геологиялық барлау жүргізуге мүмкіндік бар. 600-ге жуық лицензия берілді. Жаңа экологиялық кодекс, пайдалы қазбалар қоры бойынша халықаралық стандарттар комитетінің қолданысы Қазақстанда бизнес жүргізуге өте қолайлы етіп келеді. Қазақстандық делегация енді Канадада өтетін жаһандық көрмеге қатысады. Жыл сайынғы шарада Қазақстан күні ұйымдастырылып, жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы жаңа кодекстегі өзгерістер мен алғашқы нәтижелер туралы баяндалады. Беларусь астанасындағы халықаралық кітап жәрмеңкесіне Ұлы Абайдың шығармашылығы таныстырылды. Биыл оның туындылары ерекше назарда. Өйткені экспозицияда алғаш рет Беларусь тіліне аударылған нұсқалары қойылды. Бұл Микола Метлицкийдің еңбегі. Ол осы істі абыройлы атқарып, оқырман қауымның жоғары бағасын алды.
Сегодня, изучая произведения Абая, можно сказать, что это те ценности, которые не теряют своей необходимости. Сегодня... Абайды оқи отырып, қажеттілігі ешқашан жойылмайтын құндылықтарды байқаймыз. Адамзаттық болмыс, тәрбие, білім, ғылым жайында айтқан ойлары әлі күнге өзекті. Ол тек қазақ халқына ғана емес, әлем үшін өшпестей із қалдырды. Шейх науки, она имеет ценности сегодня, и она актуальна. И это имеет не только внутригосударственную необходимость, но и международную необходимость. Қазақ халқының мәдениетіне қызығушылық білдіретіндер көп. Тақырыпты кеш ұйымдастыруымызды қалайды. Ал ақындардың кітаптарын арнайы тапсырыспен алдыртады. Жәнібек пен Керей хандар кім болған? Қазақ хандығы қалай құрылды? Вашингтонда Қазақ хандығы алмас қылыш кинокартинасын тамашалаған америкалықтар осы сұрақтарға жауап алды. Ұлы дала тарихынан сыр шертетін туындыны көруге Американың ресми, іскерлік және ғылым мен шығармашылық топ өкілдері, сондай-ақ ақшта тұрып жатқан отандастарымыз жиналды. Көрсетілімнен кейін көпшілік алған әсерлермен бөлісіп жатты. I study Islam now, especially Sufism and Kazakh history. And I was very. Өз басым қазір исламды, соның ішінде суфизмді және Қазақстан тарихын зерттеп жүрмін. Фильмнен жақсы әсер алдым. Костюмдер, сюжет, актерлық шеберлік, ұлан ғайыр дала мен таулар, осының барлығы керемет. Аспанда самғаған қыран бүркіттер қандай десеңізші? Тамаша. Келесі екі серияны тағатсыз күтемін. Бұл фильмді Netflix кинотеатрында онлайн режимде көрсетуді ұсынамын. Қалың бұқара да осы фильмді көрсе екен деймін. Bring them on Netflix so that the general public can also enjoy them. They need to learn more about Kazakhstan. I really enjoyed seeing the movie tonight because it gave me a real picture of the history of Kazakhstan. Фильмді рахаттана тамашаладым. Кинокартина арқылы біз Қазақстанның тарихымен, қазақ ұлтының қалай қалыптасқанымен таныс алдық. Сонымен қатар мемлекеттің даму жолын көрдік. I thought it was very inspiring to see the development of the nation. Қазақстанның ақыштағы елшісі Ержан Қазыханов өз сөзінде ұлы ақын Абай Құнанбайұлының мерейтойына арналған мәдени шараларды өткізудің маңыздылығына тоқталды. Мұнымен қоса көрермендер ұлттық кинематографтың дамуымен танысты. Ешкімде ұмытылмайды. Павлодарлық волонтерлар еске алу вақтасына аттанбақ. Іс кесуші жасақтары ұлы жеңістің 75 жылдығы қарсаңында ресейлік әріптестерімен бірге сәуірде Ржев Калинин фронты атты халықаралық экспедициясына аттанады. Олар ұрыс болған жерлермен жүріп өтіп, Ржевтегі жаңа мемориалдық кешеннің ашылуына қатысады. Одан бұрын жасақшылар Омбы облысына барып, үсті-үсіз кеткен жауынгерлер туралы мағлұматтар жинайды. Тарихқа көз жүгіртсек, Омбы облысында соғыс жылдары 35 эвакуация госпиталь шоғырланған. Павлодарлық іскесушілер соңғы бірнеше жылда хабар ошарсыз кеткен 50-ге жуық батырдың сүйі қалдықтарын тапқан. Работа с такими... Хабарсыз кеткен жауынгерлер туралы ақпаратты мұрағаттардан іздейміз. Бұл бағытта Украина, Беларусь және Ресейдің тарихшы мамандары іздеушілері көмек береді. Әлеуметтік желілерде Қазақстан сарбаздарын іздеу деген топ бар. Күнбегін көптеген өтініш түсет, қолдан келгенше табуға тырысамыз. Ищут своих родственников, пропавших без вести в той далекой войне. Үндістанның бір бөлшегі Нұрсұлтанда, Қазақстанның ұлттық музейінде дәстүрлі үнді тоқымасының көрмесі өтеді. Шара Махатма Гандидің 150 жылдығына арналма. Қала тұрғындары мен қонақтарының назарына Үндістанның ұлттық киімі саридің 30-дан астам түрі ұсынылады. Олардың әр қайсысы елдің әр аймағының мәдениеті мен дәстүрін көрсетеді. Көрменің өзі бұған дейін Елордада күзде таныстырылған экспозицияның жалғасы болмақ. Сол кездегідей іс-шара аясында шеберлердің ұрпақтан ұрпаққа беріліп келетін және Үндістанда бүгінгі күнге дейін ұқыпты сақталған дәстүрлі тоқыманы құпияларын ашатын шеберлік сабақтарының топтамасы өтеді. Шара мәдениет және спорт министрлігі мен Қазақстандағы Үндістан елшілігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Мен сіздерді сарай көрмесін тамашалауға шақырамын. Ол ұлттық музейде 3-мен 15 наурыз аралығында өтеді. Сонымен қатар барлық әйелдер қауымын келе жатқан 8 наурыз мерекесімен құттықтағым келеді. Өйткені бұл көрме халықаралық әйелдер күніне арналады. Сондай-ақ 10 наурызда Холи фестивалі өтеді. Бұл үнді бояуының фестивалі. Көрмеде үнді сарайлерінің түр-түрі ұсынылады. Сондықтан да ежелгі үнді мәдениетімен танысуға келіңіздер. So please come and visit the exhibition.